Еліміздің отын энергетика саласына маман даярлауға арналған республикалық кәсіби оқу орталығы нағыз сақалды құрылысқа айналды. Үкіметтің кеңейтілген отырысында бұл ғимарат елбасы сынына іліккен болатын. Бюджеттің 4,5 миллиард теңге қаржысы жұмсалған екібастұздағы құрылыс нысаны былтырдан бері қаңырап тұр. Өйткені шөгіп барады. Құрылыс архитектуралық бақылау комитетінің мәліметіне қарағанда нысан апатты жағдайда. Сондықтан салмақ түсетін негізгі қабырғалар мен бағандарды бекіту және дренаждық жүйе салу үшін жаңартылған жоба қажет. Оны жасауға қосымша қаржы керек. Ал ақпан айында ғимараттың жертөлесін тұтастай су басып алған болатын. Оқу орталығы салынған жер телімі әлі күнге дейін рәсімделмеген. Құрылысты бірнеше мердігер қатарласа жүргізген, сондықтан қай компания жауапты екендігін анықтаудың өзі қиынға соғып отыр. Я еще не видел сам проекта. Мен әлі ғимаратты жөндеудің жаңа жобасын көрген жоқпын. Бірақ жұмысы көп. Гидроизоляция жасалған. Бірақ нәтижесі шамалы. Былтырдан бері осы күйінде тұр. Пайдалануға қашан берілетінін менен сұрамаңыздар. Жоғардағылар шешетін шығар. Алдымен ретке келтіру керек қой.